Өзіңді өзің қамшыла, өзіңді өзің тәрбиеле. Егер де жалқауланатын болсаң, бос, ешқандай қарекетсіз жататын болсаң, мына желкеңнен ұста да, артыңнан өзіңді өзің саба. Ондайға ешқашан жол берме. Өйткені Абай Құнанбаев айтады: «Мықты болсаң, өзіңді жең», – деп. Сен үшін әдемі тұрғың келетін үйді біреу алып бермейді. Сен айдағың келетін күшті машина аспаннан түспейді. Саған үлкен үміт артып отырған ата-анаңды біреудің баласы келіп қуантып бермейді. Олардың жағдайын жасап, оларды басқа елге шығармайды біреудің баласы. Барлығын істейтін мына сен. Сондықтан өзіңді өзің қолға ал. Жалқаулыққа ешқашан да жол берме. Ол ешқашан сені жақсылыққа алып келмейді. Күнде кешке айнаға қарап, мен бүгін қаншалықты кешегі маған қарағанда мықтырақ болдым деп өзіңе сұрақ қой. Мына жатыс болмайды, достым. Тезірек өзіңді қолға ал.